1920-1950 жылдары сталиндік қуғын сүргім белең алды салдарынан күсіруға депортацияға ұшырағандар саны 3 миллионнан асты Құдаланғандар қатарында 1944 жылы қарашада грузиядан жер аударылған бар бүгінде олар бұл қаралы күнді өкінішпен еске алады жүз жиырма мың адам бір күннің ішінде туған жерінен қолды. бұл қарашаның он төртінен он бесіне қараған түні болған оқиға Қауқар кеткен қарттар бала шаға әлсіз әйелдер вагонға малша тиеліп алыс жолға кете барды сол жылдары симана шаханованың ата анасы бар болғаны екі жеті жаста болған екен бір күннің ішінде бәрін айдап осында келді жолда бір вагон тақта вагонын суық тамақ жоқ олардың ана жақта малы бар үйі бар дүниесі бар бәрі қалды бәрі қалғанда әкеле алмады алдап оларды алдап салдап үйден шығарды алдап салдап үйден шығарғанда оларға айтты сендер бір айға барасыңдар қайтып келесіңдер деп туалет жоқ туалетке қайтеді не істейді или мындай бар мощевой пузыры жарылып кеткендерден өлді Біреу аштан өлді біреу суықтан өлді жорда жолда вагонды тоқтатпай өлімні тастап келді жолдан солай солай келді келді Ө, бірінші бұларды өзбекстанға қойды тастады өзбекстанда бір жартысының. сосын қазақстан шымкентке үш мемлекетке өз, нияғылды, жерлестерді біздің ұлтты Кергезия, Қаз, өзбекистан қазақстан әйел бұл қаралы күнді еске түсірсе көзіне еріксіз жасалады. бәрін өз басынан өткермесе де ата жеден естіген әңгіме жүрекке ауыр жара салғандай қазір петропавлда түрік диаспорасынан жүз астам адам тұрады прабабушки прадедушку бір мың тоғыз қырық төртінші жылы он төртінші қарашада менің үлкен әжемді депортациялады оларды бір айға сапарға жібереміз деп алдаған екен менің үлкен ата әжемді өзбекстанға жер аударған сонда әжем дүниеге келді кейін өзбекстанда ақпана оқиғасы болды осының бәрін маған ата әжем айтып берді өзім осында тудым қазір түрік мәдениеті қоғамдық бірлестігінің мүшесімін осындай шаралар өтсе қалымай келіп тұрамын қазақстанға кезінде жер аударылған ұлт пен ұлыс өкілдері қазір елімізде тату тәтті тұрып кәсібін өрге домалатып жатыр Айнырдосан досан әділ нұржанов қызметі